Мереке қарсаңда ішкі істер органдарының жеке құрамына күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Полиция автопатрульдері мен көшелердегі жаяу нарядтардың саны арта. Жазатайым оқиғалардың алдын алу үшін сертификатталмаған пиротехникалық өнімді сатуға жол бермеу мақсатында тексеру жүргізіледі. Тәртіп сақшылары жаңа жыл алдындағы акциялар кезінде интернет алаяқтық көбейетінін ескертіп отыр. Сол себепті онлайн сатып алу кезінде тексерілген сайттарды пайдаланған абзал. Құқық қорғау қызметкерлері мейрам кезінде қоғамдық тәртіпті сақтауға шақырады.